Шәкәрім Құдайбердіұлы, адамдық борышың халқыңа еңбек қыл, ақ жолдан айнымай ар сақта, оны біл. Шәкәрім, адал сол таза еңбекпен күнін көріп, жан үшін адамшылық ар сатпайды. Абай Құнанбаев, өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегі мен ақылын екі жақтап. Жүсіп Баласағұн, барлық істе сабырлы бол, көшелі, сабырлы жан тілегіне жетеді. Абай Құнанбаев, қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да қуғанға, әділет шапқат кімде бар, сол жарасар туғанға. Бауыржан Момышұлы, ел дегенде еміреніп, жұрт дегенде жүгініп қызмет еткін. Шәкәрім Құдайбердіұлы, жайнар көңіл қайнар, өмір ар ілімі оқылса. Мұхтар Әуезов, жігіт қадірі өнермен өлшенер болар. Жамбыл Жабаев, адамдықты айт, ерлікті айт, батырлықты айт, ел бірлігін сақтаған татулықты айт. Әмірхан Меңдеке ағамыздың мынадай бір керемет сөзі бар. Әуелі адам, содан кейін қоғам, әуелі үйлесімділік, одан кейін ізгі, содан кейін ізгілік, әуелі руханият, содан кейін өркениет. Бастапқылардың бәрі түзелмей, артындағылардың ешқайсысы түзелмейді. Ғабит Мүсірепов, ата кәрі тәжірибе бұрнағы күн, әке кеше мен бүгін, бала бүгін мен ертеңгі күн, немере қалыс тіршілік ешнәрсені ұмытпа.